Яхшы болсын республика. Маслагатыңыз оң болсын баалы ямагат. Бүгін бізде студияда қонақта Ноғайдың жүзіктің қасындай сұлу қызлардың бірісі Зегенли Яз суретші Султанат Аджиева. Күн яхшы болсын, Султанат. Хош келдіңіз. Бүгінгі біздің беруіміз Султанат сіздің өнерлік жолыңызға бағысланған. Міне айтсаңыз екен, яшауда еткен сайлауыңызға разысыз ба? Өзекті разымын. Мен насыпрейм сол елді сайлама. Мен янымда көп қызықлы адамлар бар. Ол үшін разымын. Мен насыпрейм сол елді сайлама. Анам матері болғаны да бек разымын. Сурет ясау өнер себепті мен түрлі қызықлы адамларды көрдім. Олардың арасында ман. Олар менің қырауымын бөлеседілер, матері боладылар. Машалла, перім, Султанат, міне ойланып қараған заманда Ноғайда көп өмірлік тарихы болған халықпыз, Алла шүкір. Бұрынғы өзгершілары, қайдан білейім, бақшылары деп айтылған сарыншылары, суретшілері, қайдан тағы да басқалай өнершілі адамдары бар міне сендей. Міне ол зат икон күш береді халқымыздың, ата бабалардан бұрынғынан алып келген асабалық байлықларын алдыға алып бармаға. Міне сен яшауды өз суреттеріңде көрсетесің, суретлейсің. Суретлеу мен кәріліп қашан басладың сен? Қайсы заманда, кішкей бала заманда басладың ма? Мен кішкей болған заманда ясама басладым. Аным мен пианино класқа берген еді. О заман пианино кластан шығып, мен сурет класқа барып, онда тұратынан басқа балараға қарап, қайтпей асайдылар деп. Бір заман соны Эльмир Тамасына мені көрді. И мен үйімге келді. Анамын сөйліп. Міне соңнан сенің суретлеу елінде затын құлығың басланды, сома? Үрінмен басладым о заман. А міне ең біріншілі қайдай темаларға суретлеп басладың сен? Адамдарды ясайдырын, портретлерді. А міне айтсаң кен, міне үстелді біз көріп тұрымыз белгілі Ноғай этнографы, Зегенлі фольклоршы Сыраждин Батыраптың суретлері тұры. Міне оның ақында незат айтпа боласың? Сыраждин Батыраптың мен өзім насықташы деп санаймын. Оны білмесем де, яшауда сөйлемейін десем де. Оның үшілер, оның яшауыма ел көрсетті деп санаймын. Сыраждин Батыров саға өнерлік елінде түз соқпақты көрсеткен яшауға сома? Сөйтіп алмаймын. Машалла, перім. Міне айтып осаң кен, оның бұйылдың язылық айларының бірісінде Францияда икон выставкасы олды. Міне Сыраждин Батыровтың тематикасына бағысланған выставкада мен біліп, сеніңді біргесе құлықларың қатынасты. Әм ол құлықларың мұны Әлгезер деп аталған Сыраждин Батыровтың кітабына да кірділер ме? Соның ақында бір айтсаң кен. Екі портретлер кірді бұ кітапқа. Әлгезерден. Сыраждин Батыров өзіні айтатын, мен Әлгезер де. Әлгезер. Әлгезер деп. Бұ кітапқа бұ үшім кірді. Сосы құлық кірген. Әвет, да, и аны ішім, кішкенекі. Ашала аперім. Мен 19-шы елді фильм қараным Сыраждин Батыров нақымды. Театрдан елап шықтым. А неге? Тронула меня, я думаю. И он ясанын. Сыраждин Батыров ақында қараған фильмнен соң сенде сосы ярқын суретлер туды, сома? Машалла. Міне айтып осаң кен, суретлеріңнің көбісінші тематикасы қайдай? Сен портретлерді суретлей таныңды айттың, оның да басқа міне қайдай темалар түйесін? Кен Ноғай шөлдің пейзажы болсын, қайдам білейім, тағы да қайдам яраскерлер? Милет темасы. А? Милет темасы. Милеттің темасы. Мәсүрмұртлар. Аха.
портлертлар юрталарман, ной хазлар, милет кимлерде. Машала, машала, пирам. Ол икон өктемлікті тудырад юректі, әлбетті. Міне, енді менім қызықсына таңым, міне, сен қатламаман нуға шейдет кесін. Міне, сосы суретті сен незет көрсетпей сүйдің яшаудан? Нуға шейді сағындым. О заман Турцияда еді мен. А, сен Түркияда яшағас ма? Түркияда яшадым. Бір ел яшадым, бек сағынғанын. Ата йұртты туған ауыңды, теректің бә Аше енді менде сайтпа сүйетаным сол, менде көрген заманда көзім сүйініп кетті, суретті. Нұғайша яқында мені сөлі икон фестиваль етпе әмірат бар, алдыда бізде. Алла бұйыртса, Нұғайшайдың ақында түрді түсілі кітапты әзірлегемен. Со кітапқа да амал берсен, сосы суретті де біз кіргістерек. Кіріспі боласыңыз, конечно же. Сау бол. Оннан соң мені бұлайда бір мүллет кейімін кейген бір кішкей қызалақтың суреттің көріп тұрымыз. Ол кім? Оқай, қашан туды сенде сөзі сурет? 18-ші ел деп санаймын. 18-ші елді әткесіме бұны? Ем бұл қызды яшауда көрмедім. Оның аты Рената. Мен бұл қызды интернетте көрдім. Кім екенді білмеймін. Бір адыма сөйленеді, оның аты Рената деп. Бұл қызды тапқаны әділер. Бұл қыз биеді, оны білем. Оны ясағанын бек ярадыма ол қыз. Машалла. Аперім, өзі мені Ноғай үрттің термедің алдында ясалғаныма бек ярайды ол. Этна стилінде етілген құлық. Ойланып қараған заманды, мені қайтпайтайым, сен мені бүгінгінде яс боса да бас дейді Ноғайда. Сен яс босаңда Аллаға шүкір Ноғай қалқының өнірлік, маданият, саниат елларында өрленуіне икон күшіңді салып келетірсің. Сау ол, Солтанатсаға икон разылып білдіремен. Міне, енді айтпа сүйеттуаным, алдыда мұратларың ниетлерің ақында сорыма сүйемен. Қайдай мұратларың бар алдыда? Мұратым бар, студия ашпа. Ондан да көп сүретлерім болсын деп, ондан да тез ясаймын деп. Әлді мұратым бар, кейімлер түкпі өрінме. Мені кейімлер ақында айтқан заманда, мен са бір затты маслағат әт өзайым. Менім абайым, Аллах енет әтсін Шайдат Рамазанна Найманова, алтын кептілер мен нағысларды қондырып, кейімлер түкетті әнеді. Үйімізді, Аллах әшкір, бір неше көплігін папкалар ейіліп тұрым, менім абайымның өрнөклер, нұғы өрнөклер арнаметлер. Сөйткен заманда мен саға сол өрнөклердің бермей боламын. Сен кейімлер тігіп басаған заманда, Аллах бұйыртса, нұғай мүллет той шывалардың тікпей боласын қайдан. Басқа мүллет кейімлерін яслардықын, қызлардықын дегендей. Ол да бек ару гөнеліз, басылауларың бек қайтпайтайым қызықсындырады бізді. Сау ол ететаның құлығыңа алдыда сая копия оғар етімістер юраймыз. Енді міне, сен бүгін өрді қайырды сілейсінді? Бүгін мен полиграфияда ішілеймін Москвада. Графический дизайнер болып. Баннерлар етімін дизайн, визиткалар. Қайды да рекламный материал етімін. Ондан да көп ясама сүйемін. Музыкалық альбомларға үшін обложка етпе. Китаплар үшін. Солтанат, айтсаң кен, мұны қайсы юртларда, қалаларда озат сен выставкаларың? Салай россиялық выставкаларымды озды. Москвада, Санкт-Петербургта, Махачкалада, Светлиме кітап. Машалла. Түркияда болма керек еді. О заман қоларымда елғады көп сүретлерім. О үшін болмады. И Сыраждин Батыровын выставкада да болды. Менің сүретлерім Парижде. Францияда Парижде. Машалла. Мені сен бізде де етпей боласын ма? Черкес қаласында бізде де картины галерея бар сүретлеріңнің выставкасын? Сүйінерім етпе. Қоларымда көп сүретлерім ең. Әлді язарым сүретлерді и иншалла етеріз выставкады. Сау бол. Солтанат, аперім.
Бек қуандық сен бүгін келгеніңе, бізге сосы суретлердің ақында хабарлағаныңа, елі айтқаныңа сау бол, алдыда са яратушылық еларында тек еғар етімізлерді, үстініклерді ерайман. Халқ айтуы ақиқат, дейді көп өмірлік тарихы болған ноғай мүлетімізде. Көп өмірлік тарихы болған мың еллық адет еллары, бұрынғы адабияты, саниаты, маданияты, тарихы емтілі болған халқымыз, өзінің бай фольклор асабалығымында белгілі. Соның санында фольклорды айырым орынды тұтатылар, айтулар емтақпақылар. Тінеулерді, қыралымыздың бас қаласы Москвада халқ даналығы деп аталып, айтулар эмтақпақлар антологиясы дүния көрді. Оның ішіне Россиядың көплеген халқларының айтулары эмтақпақлар кіргенлер. Соның санында Қарашай Шәкеш Республикасының да көплеген язушылардың эмфольклоршылардың иған айтулары эмтақпақлары орындастырылғанлар. Сонымен біргесіне, сосы антологияның бетлерінде ноғай тілінде көплеген ноғай язушылардың эмфольклоршылардың да иған айтулар эмтақпақлары әдулі ерлестірілгендер. Алдыда беруімізді толық қарама боласын. Яңларда Россия халқылардың әлігі заманғы адабияты сериясында шыққан кезулі антология Москва қаласынан республикамыздың кітап баспасына еткерілді. Сосы баспа амалына Россиядың 65 мүллет тілінде халқ даналығының ынжы мойшақлары, айтулар әмтақпақлар кіргенілер.
Кітаптың бетлерінде олар орыс тіліне көшіріліп те баспаланғандар. Сондай болып айтулардың емтақпақлардың қайда әлілерде қолданылатағандары ақында аңлатпаларда жазылғандар. Әр білеттің тілі кітапта айрым беттен басланады. Олар еліппе кепте орналастырылғандар. Антологияға юртымыздың милләт тілдерінде айтулардан тақпақларды жинап иберуге Россия халықтарының милләт әдәбиятларының демеулі программасының федералдық редакциялау советінің ағзасы Роза Буынсузова да өз үлесін кіргізген. Мы также участвуем в течение очень 7 лет, как мы участвуем в создании, мы помогаем издавать литературу народов России, антологию. Мы начали с прозы, продолжили детской литературой, поэзия, детская литература, проза, драматургия, публицистика. И вот сегодня мы получили на сегодняшний день народную мудрость, в которой собрана мудрость народов, национальностей всей России. И очень приятно взять в руки, допустим, там на языке и перевод. Я думаю, что это великолепное издание, оно очень многих порадует. И вообще это как находка для научных работников, для ученых. Сіз қолыңызда слайтаған халық даналығының ынжы мойшақларының көп тілі ентігі тарихлық, экономикалық, социалық яшауларын ярқын көрсетеді. Деп язған кітаптың кіріс сөзінде Москва қаласының Язушылар Союзының председателі Сергей Филатов. Республикалық кітап баспасының Ноғай бөлігінің редакторы Мадина Межевадын беркіткенінше, антологияға зегенлі Ноғай ярқыландырушысы Абдулхамид Жанибеков пен бірге Ноғай халқы ауызлама яратушылығын үрлендіруге көп күшін салған фольклоршы Ашим Секалиевтің, Ноғай дауысы газетасының әуелгі бас редактор язушы Баубек Карасовтың, язушы фольклоршы Тагир Ахманбетовтың иған айтулары мен тақпақлары кіргенлер. Сау боласан, міне бізім құралымызда мүлет әдәбиятларды демеулі бойынша программа әрекетлейді. Сол программа бекманелі, ол міне мына кітапта халық даналығы, народная мудрость деген кітап, антология, сол программаның қалыбында шыққан. Міне бізім Ноғай халқының атынан сол программада редакция советінде Қарашай Шеркеш Республикадың халық язушысы, біздің белгілі язушымыз Иса Сойнаевич Капаев редактор болып тұрады. Мұнан алдыңғы жылдарда басқа антологиялар шыққандар, қайдан балалар әдебиеті деген, поэзия деген, драматургия, онан соң публицистика болған. Иса Сойнаевичтің шақыруымен сол публицистикада мен де қатынасқан ем бұрынғы жылда. Мына жылда Роза Бадзиновна Буынсузова, Қарашай Шеркеш Республикасының кітап баспасының директоры, міне мына антологияда да қатынасқым келмейім деп неткен заманда, мен әлбетте икона басылықпан қатынаспаға сүйемін деп сөйтіп білдірдім. Роза Бадзиновна да редакция советінде, міне сол программаның редакция советінде біздің Қарашай Шеркеш Республикасының атынан ем шақырған заманда әлбетте қатынаспаға сүйдім. Неге десем, міне сен айтқандай, біздің Ноғай халқының ауызлама яратушылығы бек бай. Со ауызлама яратушылығында айтулар, тақпақлар, олар маңызды орынды тұтады деп білемін. Неге десе, өмірлерінің бойында кепленіп келген біздің біліміміз, халқымыздың сұлыбы, міне қади яшау әлінде де біз бір затты білгіміз келе болса, бір өзімізге қайда да бір ярдам ізлесек, со айтулардан, тақпақлардан таппа боламыз өзімізге. Со көре, міне мына антологияда да қатынаспаға сүйдім. Мында материалдарды айтқанымдай болып, Ноғайлардың атынан Иса Сойнаевич Капаев кепліп жіберген еді. Ол біздің ярқыландырушымыз Абдулхамид Шаршембиевич Джанибековтың жиған айтуларын, тақпақларын. Онан соң әліміміз Ашим Имамазимович Сикалиевтің айтуларын, тақпақларын. Дагестаннан Ахманбетовтың. Сондай бір кесек біздің фольклор жиюшыларымыздың затларын жіберген еді.
Мен ойландым да, бізде редакцияда копилар арта, редактор болып қолғыткен, Карасов Баубек Асхадович, ода со фольклор юман карлеген. Міне, оның язған зат, жиған затларын біз бұн бұшеде газеттің бетлерінде береміз айтуларды тақпақларды. Он яшаудан кеткенен соң кітабы да ярық көрген, ақыл-ақылдан үйректеп. Соның жиған затларын еверме сүйдім, мен онда бір затты етке еппан, өзім атымнан деп қарасаң бір неде жиға еппан. Ясыртыны еқ айтуларды әмтақпақларда күнделік яшауда туатаған көплеген сұрауларға яуапларды таппа болады. Олардың негізінде халықтың өмірлер бойында елған зегенлігі, солыбы ой қарасылары. Халқ наналығы антологиясы ол икон социалық манесі болған ярықландыру проект. Ол мүлдетлер ара достылықты әмкел сөйлікті беркітуге себемін тидіреді. Антологияға саулайы 14 мүн айту әмтақпақ кірген. Соның санында республикамыздың мүлдетлерінің 1400-ге еуқ айтулары әмтақпақлары ерлестірілгендер. Әміне со антологияға Баубек Асхадович Карасовтың олы Юрий Баубекович Асхадовтың зіндерумен кітаптан айтуларды, тақпақларды, міне, Баубек Асхадович жиғанларды еверіп, оларды орыс тіліне де көшіріп еверген едім. Міне, сүйінішке, міне, бұл антология бізге Қарашай Шеркеш Республикасына да келіп етті. Біз бек қуанамыз, Россияның басқа халқыларымен бірге, біздің ноғай халқымыздың да байлығы, міне, мына икон антологияда көрсетіледі. Амен болсам, бүгін сізбен аманласамын. Сыйлы телеқараушылар, яқшылықпен қалыңыз.